Астана опера мемлекеттік опера және балет театрының ұжымы Мариен театрына гастрольдік сапарға аттанбақ. Ресейдің мәдени астанасында қазақстандық әртістер наурыздың 8-ден бастап 3 күн бойы өнер көрсетеді. Санкт-Петербург көрермені Мұқан Төлебаевтың Біржан Сара операсын алғаш рет көретін болады. Жақында ғана Алматы көрерменнің батасын алып келген балет труппасы келесі гастрольдік сапарға дайындалуда. Бұл жол әртістер әлемге белгілі ең ірі өнер ошақтарының бірі Мариен театрына аттанбақ. Жас ұжым шет мемлекетке гала балет дайындап апарады. Онда белгілі әлемдік туындылармен қоса отандық шығармалардың 14 үзіндісі көрініс табады. Мен Мариен театрында бірінші рет билеймін, сондықтан да олардың артистері, ведущий прималары бар, бізде де бар сонда. Әрине, мен олардың алдында көп алжимын. Мариен театрының екінші залында елордалықтардың екі операсы сахналанады. Ол Джузеппе Вердидің «Атиласы» мен Мұқан Төлебаевтың «Біржан Сарасы». Айта кетейік, біздегі «Атиланы» Мариен театрының көркемдік жетекшісі қойып кеткен болатын. Бұл шығарманы Ресейге апаруға ұсыныс жасағанда сол дирижер. Біздің қойған «Атиламыз» Валерий Гериктің айтуынша өте жақсы шығарылған. Мына Петербургқа қарағанда, өйткені оның мына режиссерлық жағынан, шешімдегі костюм жағынан өте жақын. Бізге деген бір артқан үлкен бір жүк, сондай бір енді дүниежүзілік нәрсені сонда көрсету «Атиланы» біз үшін үлкен бір емтихан. Екінші жағынан біз енді барына базар болып көрсетеміз, қайтеміз. Қазақ болғанымен бізді бәрі танысын, көрсін. Мұқан Төлебаевтың «Біржан Сарасы» қазақтың бетке ұстар операларының бірі. Санкт-Петербург көрерменіне әрине таңсық туынды. Десек те, бір айдан кейін сахналанатын спектакль билеттеріне сұраныс жоғары. Санкт-Петербордан кейін Астана опера ұжымы Париж, Лондон, Нью-Йорк сияқты елдерге гастрольдік сапарға аттанады. Ал Мариен театры қазан айында елімізде өнер көрсетеді. «Жібек жолы» фестивалі аясында Ресей ұжымы Джузеппе Вердидің «Ригалеттасын» сахналайды. Мөлдір Доспаева, Айтжан Отызбаев, Астана.